Бесінші элемент. Қашан байланыстың жаңа деңгейі Қазақстан бойынша жаппай қолданысқа енеді? Толығырақ цифрлық Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Деректердің үлкен көлемін жедел әрі үздіксіз жіберу. Нұрсұлтанда байланыстың жаңа буыны іске қосылды. Бүгінде 5G Астана Хаб территориясында қол жетімді. Технопарк аумағын таңдау кездейсоқ емес. Дәл осы жерде Қазақстанның барлық стартапшылары IT инновацияларды әзірлейді. Ал коммуникацияның жаңа деңгейі арқылы олар өз идеяларын одан да жылдам жүзеге асыра алады. Мы запускаем на территории Астана Хаб. Астана Хаб территориясында 5G технологиясын іске қостық. Себебі осы технологиялық парк аумағында жұмыс істейтін Қазақстанның IT индустриясының көшбасшылары, түрлі компаниялар мен әзірлеушілер бірінші болып 5G желісін сынап көрсін дедік. Осылайша олар жүзеге асыратын әзірлемелер үшін 5G байланысының технологиялық мінездемесін, қолдану нұсқасын алдын ала қарап, сынап көреді. Астана Хаб аумағына 5G енгізілгеннен кейін деректерді жіберу жылдамдығы секундына 1,5 гигабайтқа дейін өсті. Бұдан бөлек байланыстың жаңа буыны жоғары сыйымдылыққа ие. Әртүрлі міндетті орындау үшін құрылғыларды жаппай қосу мүмкіндігі бар. Бірақ әзірге 5G желісіне барлығы бірдей қосыла алмайды. Тек екі ұялы байланыс операторларының абоненттері үшін ғана қол жетімді. Это будет на постоянной основе, потому что здесь Бұл жер біз үшін тесттік аумаққа ғана емес. 5G технологиясы үнемі жұмыс істейтін тұрақты зона. Астана Хаб біз үшін бірінші кезекте жоғары технологиялар дамып жатқан кеңістік болып табылады. Және біз инновациялық оператор ретінде кез келген технологиялық дамудың алдыңғы қатарында болғымыз келеді. 5G байланысы пайда болатын келесі қалалар Алматы мен Шымкент. Елордадағы сияқты жаңа жиеліктік ауқымдағы арнайы радиомодульдер ұялы байланыс желісіне қол жеткізуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ әзірлеушілер, егер қазақстандық стартапшылар 5G желісін жылдам тарату үшін өз шешімдерін ұсынса қарсы емес. Біз осында жұмыс істеп жүрген жастардың мүмкіндігін бағалаймыз. Олардың әзірлемесін 5G технологиясын дамыту барысында қолдануды да қарастырамыз. Өйткені 5G желісі алдыңғы байланыстардан қатты ерекшеленеді. Мысалы, 5G-дің шамамен 9 жыл бұрын тарала бастаған 4G байланысынан айырмашылығы ол арналардың өткізу қабілетін ондаған есе арттырады. Бұл аз уақыттың ішінде үлкен көлемде мәліметтер алмасуға мүмкіндік береді. 4G желісіндегі ең жоғары жылдамдық секундына 1 гигабайтты құраса, ал 5G үшін 20 гигабайтқа дейін жетеді. Бұл дегеніміз, мысалы, жоғары сапалы фильмді 20 есе жылдам жүктеуге болады. Сонымен қатар, нақты уақыт режимінде жұмыс істейтін телемедицина немесе ұшқышсыз көліктерге дереу жылдамдық керек. Байланыстың 5-ші буыны бизнес пен ғылым үшін де жаңа мүмкіндіктер ашады. Дәрігерлер робот-хирургтарға қосыла отырып, қашықтан операциялар жасай алады. Оңтүстік Корея барлық елдерден бұрын өз мамандарын байланыстың жаңа буынына қосты. Жалпы бүгінде әлемде шамамен 33 операторы оны іске қосуға кірісті. Порядка 60 стран. Шамамен 60 елдің реттегіші ресми түрде 5G желісін іске қосу үшін жиеліктер бөлді. Яғни әлемде 5G желісінің қолданысқа енуі күрт өсіп келеді. Егер Қазақстан туралы айтатын болсақ, онда елдің бүкіл аумағын қамту үшін 3 байланыс операторын біріктіру қажет. Бұл серіктестік қалай жүзеге асырылатыны әзірге белгісіз. Бірақ мамандардың пікірінше, 5G елде 2-3 жылдан кейін жаппай жайыла бастайды. Вот до этого момента мы проводили полевые испытания. Біз әртүрлі жиілік диапазонында, түрлі өндірушілер мен түрлі қалаларда далалық сынақтар немесе тесттер өткіздік. Ол үшін алуан ғимараттарды қолдандық. Бұл сынақтар уақыт жағынан шынымен шектеулі болды. Өйткені бізге қолданысқа енгізу, сенімділік және өткізу қабілеттілігі бойынша техникалық деректерді жинау қажет болды. Қазақстанда жаңа буын байланысымен қатар 2G, 3G және 4G жұмыс істейді. Ал қазақстандықтар жаппай 5G желісін қолданатын күнде алыс емес. Сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.